Сәлеметсіздер ме, менің атым Нұрсұлу. Мен сіздерге бүгін ағылшын тілінен Unit 6 беремін. Сонымен қатар Unit 4-дан кейін Unit 5-та бастап, YouTube-тек канал ағылшын тілінде жазыла бастадым. Мысалы, Unit 5, Students Book, Workbook, Unit 5, Listening деген сияқты. Өйткені 4 сабақтан кейін осы ағылшынша түсінесіздер. Ағылшын тілі әріптеріне, сөздеріне икемделу керексіздер. Сол үшін 5-ші сабақтан, 4-ші сабақтан кейінгі, 5-ші сабақтан бастапқы ағылшын тілі YouTube-тегі видеолардың тақырыптары бәрі ағылшын тілінде жазылады. Рахмет сіздерге. So, бүгін Unit 6-тің Students Book-ын the first new words, grammars, сосын listening, бүгін бәрін 6-ші сабақты түгелімен жіберді сәміз сіздерге. Thank you so much. So, let's look the new words. Unit 6, Students Book. Topic every day. Тақырыбы күнде, әр күнде. The first new words. Бірінші Unit 6 жаңа сөз. Яғни ол сіздің оқулығыңыздың page 131. Бүгін маркер, қара маркер дұрыс болмайды. Бірінші мен істе. New words 131 page. 131-ші бетте жаңа сөз. Оқулығыңыздың 131-ші бетін ашасыз. New words type қараймыз, бірге қарайық. Artist, artist. At home, үйде. Breakfast, таңғы тамақ. Buy, сатып алу. Buy bus, көш автобуспен. Көліктің алдына buy келеді. Кез келген көліктің алдына buy келеді. Немен екенін білдіреді. Қандай транспортпен екенін білдіреді. Look. By bus, көш автобуспен. By taxi, таксимен. Clock, қабырға сағаты, және стол сағатын clock дейді. Ал мына сағатты біз watch дейміз. Cook, тамақ жасау. Day, күн. Dinner, кешкі тамақ. Director, директор. Early, ертерек. Get home, үйге жету. Get up, төсектен тұру. Glass. Glass-тың бір мағанасы, екі мағанасы бар. Бір мағанасы ол стакан. Екінші мағанасы әйнек. Glass. Go. Бару, жүру, кету. Go for a walk. Жаяу жүру. Go out. Шық. Go out. Go out, please. Шық кет. Go out. Шық. Go shopping. Базарға бару, покупкаға бару, бірдеңге сатып алуға бару. So. Go to bed, төсекке бару. Grandfather, ата. Have a shower, жуынып алу. Have breakfast, таңғы тамақ жеу. Have lunch, түскі тамақ жеу. Lunch, түскі тамақ. Late, кешігу. Don't late, please. Кешікпе, өтінемі. Late, кешігу. Leave, кету, бір жерде. Антонима, get, жету, үйге жету. Leave, school, мектептен кету. Listen to music. Музыка тыңдау. Millionaire. Миллионер. Never. Ешқашанда. 9 o'clock. Сағат 9 болды. Paint. Боял. Боял. Екі мағана бар түресі краска и красит. Боял. Боял. Етіспе затесінде бұлдыреді. Play the piano. Пиано. Пианино ойнау. Site on the internet. Интернеттегі сайт. Sometimes. Кейден. Stay at home, үйде қал. Studio, studio. Thank you very much, өте көп рахмет. Time, уақыт. Toast. Toast-ның екі мағанасы бар. Бірі осы қамыр, нанның қамыры елек. Екіншісі, үзілісте жейтін кекстің бөлшек түрлерін toast дейміз. Today, бүгін. Tomorrow, ертең. Until, еден. Example, today I work until 6 o'clock. Бүгін мен сағат 6-ге дейін жұмыс істеймін. Until, дейін. Usually, GM. Walk to school. Мектепке жаяу бару. Или walk to work. Жұмысқа жаяу бару. Watch TV. Телевизор көру. Week. Апта. In a week we have 7 days. Бір аптаның ішінде 7 күн бар. Weekend. Сенбі-жексенбі күнін ағылшын тілінде weekend дейміз. What time is it? Сағат неше болды. Жалпы өмірде қалай айтамыз? What time is it now? Қазір сағат неше болды. When? Қашан? Окей. Бұл YouTube-тегі сабақ болған үшін уақыт минут секундта бөтеді. Білесіздер, оны
YouTube-те видеоны загрузить ету үшін уақыт қаншылтып көп болған сайын, сол үшін қиындық туындырады. Сол үшін сөздерді, аудармаларын түсінбесеңіздер, YouTube-тегі видеоны қайталап тоқтатып, дұрыстап тыңдап, оқып, үйреніп аласыздар деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Енді біз жаңа сөздерді бірге оқып шығайық. Unit 6, 6-шы тармақ. Every day. Әр күнде. 1. New words. Бірінші жаңа сөздер. Page 131. 131-ші бетті қарай student book-тың. Artist. At home. Breakfast. Buy. By bus, by taxi, clock, cook, day, dinner, director, early, got home, get up, glass, go, go for a walk, go out, go shopping. Go to bed. Grandfather. Have a shower. Have breakfast. Have lunch. Late. Leave school. Listen to music. Millionaire. Never. 9 o'clock. Paint. Play the piano. Sight on the internet. Sometimes. Stay at home. Studio. Thank you very much. Time. Toast. Time. Walk up. Today. Tomorrow. Until. Usually, walk to school, watch TV, week, weekend, what time is it, when. Okay, thanks. These are all the new words about Unit 6. Бұның бәрі 6-шы сабақтың жаңа сөздері. Next, our plan is grammar. Екінші планымыз біздің грамматика. Grammatical. Present simple. Present simple. Яғни present simple деген ол present simple it means the actions for long time and for all time. Present simple ол етістіктің ұзақ уақытқа және ұзақ уақытқа және мәңгілікке қайталануын білдіреді. Немесе ұзақ уақытқа қайталануын, немесе мәңгілікке қайталануын білдіретін оны present simple дейміз. Present simple-да қандай ерекшелік бар? Present simple-да етістік. Look the book, please. Page, example, page. Page 121. 121-ші бетті қараңыздар. Ой, page 122. 124-ші бетті қараңыздар. Present simple-да positive. Ағылшын тілдің әр сөзі біз үшін маңызды болу керек. Өйткені сіздер магистратураға, немесе университетке, немесе ент-ға тапсыратын кезде тест міндетті түрде сізге ешкім жаныңызға келіп, оның тақырыбын аударып бермейді. 30 сұрақтық тестте, мысалы, find the positive sentences, please. Бүтін сөйленді табыңыз деп айтады. Сол үшін біз мынандай барлық ағылшын тілді, зат есім, есімдік, етістік, бүтін сөйлем,
қарама-қарсы сөйлем, сұраулы сөйлем деген атауларын бәрін білуіміз керек. Позитив дегеніміз бүтін деген сөз. Позитив сентенсес, бүтін сөйлем, позитив. Нүктемен аяқталатын сөйлемді позитив деп атаймыз, е? Яғни present simple-да қандай өзгерістер болады? Present simple-да нүктемен аяқталатын сөйлемнің he, she, it болған кезде етістіктер s, e, s, i, e, s жалғаумен өзгереді. Мысалы, look the book, please. Мысалы, look the book, page 124. 124-ші беттегі келтірілген мысалыны қарайық. Мысалы, he gets up at 8 o'clock. Ол сағат 8-де тұрады. She leaves home. She leaves home at 7 o'clock a.m. At 7 o'clock a.m. Let's talk about it. Мысалы, it's breakfast at 9 o'clock a.m. At 9 o'clock a.m. Деп, жазайық. Яғни, қарыңдар, мына үш сөйлем. Бұл, he, she, it. Сөйлем нүктемен аяқталып тұр. Сөйлемнің бәрі нүктемен аяқталып тұр. Яғни қазақ тілінде айтқанда ол бүтін сөйлем. Сөйлем he, she, it-тен басталып нүктемен аяқталып тұрған сөйлем, бүтін сөйлем. Ағылшын тілінде present simple. Present simple. Дегеніміз, ағылшын тілінде present simple дегеніміз, етістік жиі қайталанады және мәңгілік қайталанатын етістік сөйлемді біз present simple дейміз. Яғни present simple-да ерекшелік қайсын ұғыну керек. Сөйлем егер he, she, it-мен басталса, ол нүктемен аяқталса, етістік мысалына s, e, s, a, i, e, s жалғауы болады. Оның жалғауын қалай жалғаймыз? Тура зат есімнің көпшілік түріне айналуымен бірдей. Біз single form to plural nouns. Жекеше түрді көпше түріне айналу заттарды үйрелік. Мысалы, сөз егер x, o, s, h, c, h, x, o мен аяқталса, es қоямызды. Мысалы, box, қорап, boxes, қораптар деген сияқты. Ол жерде біз зат есімнің көпше түріне айналдырғанымыз. Ал мына жерде s, e, s, i, es жалғауы тура біз етістіктің соңына зат есімнің көпше түріне айналу ережесімен бірдей. Тек бұл жерде зат есіміне қойылмайды. S, E, S, I, E, S жалғауы етістікке қойылады. Қандай жағдайда қойылады? Сөйлем he, she, it-мен басталады. Нүктемен аяқталатын сөйлемде етістік өзгеріске ұшырайды. Басқа сөйлемде етістік өзгеріске ұшырамайды. Мысалы қараймыз. Қараймыз.
Мына жерде сөйлем хи, ши, эйтмен басталады, сөйлем нүктемен аяқталады. Хи, ши, эйтмен басталып, сөйлем нүктемен аяқталса, present simple-да өзгеріске ұшырайды. Present simple-да өзгеріске осындай ұшырайды. Ал I, you, we, they болған кезде, етістік, ешқандай, етістік, ой, school. Етістік ешқандай өзгеріске ұшырамайды. Етістік ешқандай өзгеріске ұшырамайды. Түсінді ғой сіздерге. Present simple-да сөйлеме керек he, she, it болса, ол нүктемен аяқталса, енше he, she, it болған кезде етістікке s, e, s, i, s жалғау қойылады. Оның жалғауы тура зат есімінің көпше түріне айналу ережесімен бірдей. Бірақ та бұл жерде етістік болады. I, you, we, they, да, ешқандай етістік ештеңке өзгеріске ұшырамайды. Түсінді ғой сіздерге, иә? Present simple-да өзгерістер осылар ғана. Negative болмысы сөйлемде, немесе question sentence сұрауы сөйлемде ештеңке өзгермейді. Оны сіздер оқулықтың page 124, 124-ші беттен қарауларыңызға болады. So, look at the place, read with me. Мұнда қарап, менімен бірге оқып жіберіңіз. Present simple. Present simple, it's mean actions for long time and for all time. Present simple деген сол етістіктің күнделікті қайталануы, немесе мәңгілік қайталануын білдіреді. So, present simple-да өзгеріс тек бір бағытта ғана болады. Егер де сөйлем he, she, it-нен басталып, ол бүтін сөйлем болса, енше етістікке is, is, I, is жалғау болады. Оның жалғалу ережесі тура зат есімінің жекеше түрінің көпше түріне айналумен бірдей. Бірақ бұл жерде етістік екенін ұмытпаңыз. Етістіктердің өзгерісі тура олармен бірдей өзгереді. Good. So look, please. He gets up at 8 o'clock a.m. A.m. дегеніміз ол түске дейін. P.m. дегеніміз ол түстен кейін. Ол төсектен таңғы сағат 8-де тұрады. She leaves home at 7 o'clock a.m. Ол үйден сағат, таңғы сағат 7-де шығады. Таңғы екені біз a.m.-ді біліп тұрмыз. Eat. Ол бір eat болу мүмкін. It eats breakfast at 9 o'clock a.m. Ол таңғы тамағы мысықта болу мүмкін. Өйткені eat дегеніміз ол адамнан тысқа жануар немесе затқа айтылады. Ол таңғы тамағын сағат 9-да жейді. I go to work at 7:55. Мен жұмысқа сағат 7:25-те барамын. You leave school at 6 o'clock p.m. Сен мектептен сағат кешкі p.m. кешкі сағат 6-та кетесің. We will come on Sunday. We will come on Sunday. Біз жексенбі күні келмекшіміз. Will болашақты білдіреді. Future. Біз жексенбі күні келмекшіміз. They will come fly to me. Олар маған ұшып келмекші. Next month. Келесі айда. They will come fly to me next month. Олар келесі айда маған ұшып келмекші. Understand me. Thanks. So read with me, please. Present simple. Positive. Positive sentences. He gets up at 8 o'clock. She leaves home at 7 o'clock a.m. It eats breakfast at 9 o'clock a.m. I go to work at 7:55. You leave school at 6 o'clock p.m. We will come on Sunday. They will come fly to me next month. Thanks. So look your book, page 124, please. Кітапты қараймыз 124-ші бетте. Ережелер, present simple for he, she, it, spelling дейді. Most words where it is. Обычно сөздің соңына біз s қоямыз. If words ending with s, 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 h, c, h, x, o, егер сөздің соңына s, s, h, c, h, x, o мен айтпалса, es қоямыз дейді. Watch, телевизор көрі, watch is, көрі, he, she, it болған кезде. Wash, жуу, wash is. Бұл мен айттым ғой. Do, does болады, әрине, өйткені X, O мен аяқталса, ES қойылады, go, goes болады, have, has болады. Әрине, тура, бұл жерде оқулықта 124-ші бетте тек 3 бағытта екен, бірақ біз
6 бағытта өткенімізде 2-ші түрін көпше түріне айналу тура сол ережемен бірдей, бірақ бұл жерде етістікке қойылады. SES, IS жалғауы. So looks 6.3. 6-та үшті қарай, page 124. Never, ешқашанда. Sometimes. Кейде. 40% sometimes. Бұл етісті сіз кейде істейсіз. Яғни ол 40% sometimes. Usually. Жиі. Usually. Яғни ол 90%. Сіз жиі бұл етісті қарасыз. Example. Мысал келтірейік. We never go out in the evening. We never go out in the evening. Біз ешқашан кеште далаға шықпаймыз. We never go out in the evening. Usually goes to work by taxi. She sometimes has a cup of coffee. She sometimes has a cup of coffee. Look, please. Here is we, this. Яғни ол he емес, she емес, it емес, ол біз. Біз болса етістік go, goes болмайды. Өйткені біз болса етістік өзгеріске ұшырамайды. Етістік тек he, she, it болған кезде s, e, s, i, s жалғамен өзгеріске ұшырайды деп айтты. So, he usually go, he. Болған үшін go-ға не қосылды? Е-есі қосылды. Goes бол. He usually goes to work by taxi. Ол жұмысқа жиі таксимен барады. She. She болған үшін have. Не болды? Has болды. She sometimes has a cup of coffee. Ол кейде бір стакан кофе ішеді. Look. Never. Ешқашанда. Sometimes. Кейде. Usually, GM. He never go out in the evening. He never go out in the evening. In the evening, кеште. We never go out in the evening. Біз ешқашан кеште далаға шықпаймыз. He usually goes to work by taxi. He usually GM goes to work жұмысқа by taxi. Таксимен барады. Біз айттық, көліктің алдынан by келеді. Немен екені білдіреді? By taxi. She sometimes has a cup of coffee. Ол кейде бір стакан кофе ішеді. Has, имеет, have, имеет. Түсінті ғой естерге? Кішкене тісім ауырды бүгін. Сөйлеуге ыңғайсызда болды. Сонда да сөйлеп отырмын. Тісім кішкене құрттап жылдырған едім. It's okay, no problem. Жарайды бәрі дұрыс. So next, the present simple. He, she, it, negative, been question with question words, yes or no, question, short answers, дейді. Okay, let's look. Тағы мына жерде менің бір балам бір қателік жіберген. Соны айтып жіберейін. Уақыт кім қашан не істеді? Уақыт ешқашанда кейде, кейде, жиі. Бастау шетіндегі адамның соңына келеді. Оны сөйлемнің соңына немесе сөйлемнің басына қоюға келмейді. Түсінді ғой сіздерге. Рахмет сіздерге.
Next. Look the present simple negative. Negative дегеніміз ол болымсыз сөйлемді ағылшын тілінде negative дейді. Negative дегеніміз ол болымсыз сөйлем. Онда емес, мында емес, анда емес деген сөз. Negative етсі өзгеріске шырамайды. Do this is кеше ет болыңызды does бұл айтылады керек. Мысалы, she doesn't go out in the evening. Ол кеште далаға шыққан жоқ. He, she, it болса ағылшын тілінде do, does болады. Е, оны бұрыннан бері білеміз. Сосын, she, does болса, онда істеген жоқ болса, doesn't. She doesn't go out in the... She doesn't go out in the evening. Ол кеште далаға шыққан жоқ. Яғни, present simple-да негатив болған кезде, болымсыз сөйлем болған кезде, етсіп өзгеріске шырамайды. Етсіп өзгеріске шырамайды. She doesn't go out in the evening. Ол кеште далаға шыққан жоқ. He doesn't eat in restaurant. Ол кеште далаға шыққан жоқ деп айтуға болмайды. Ол кеште далаға шықпайды. Өйткені, present simple it's mean actions for long time or for all time. Present simple дегеніміз етісінің ұзақ уақытқа жалғасуы және мәңгілікке жалғасуын білдіреді. Сол үшін, ол кеште далаға шықпайды. She doesn't go out in the evening. He doesn't eat in restaurant дейді мына жерде. Ол ресторанда тамақ ішпейді. Doesn't eat in restaurant. Ол ресторанда тамақ ішпейді. Қара. Doesn't болған үшін етісік ешқандай өзгеріске ұшырамайды. Яғни негатив кезде present simple-да етісік өзгеріске ұшырамайды. Соны жаттап алыңыздар. With questions words. Questions with question words. Сұраулы сөйлемде сұраулы сөздік не болады? Сұраулы сөздік сөйлем басына келеді. Questions with question word. Sorry, please. Questions with question words. Сұраулы сөйлемде сұраулы сөздік, белгілі сұраулы сөздік болған кезде ағылшын тілінде сөйлем қалай құралады. Оны всегда әрдайым айтып жүрмін. Сұраулы сөздік сөйлемнің ең басына келеді ағылшын тілінде. Ал ағылшын тілі етістікке анықтауыш ол do болады. Белгілі сұраулы сөздігіне do келеді. Кеше eat-ні сұрасаңыз, енше does келеді. Қарай. Ағылшын тілінде сұраулы сөйлемде белгілі сұраулы сөздік сөйлемнің басына келеді. Мысалы, не сұрамақсыз? Сіз сұрағыңыз келді. Сағат нешеде ол жұмысқа барады? Енше сағат нешеде ол жұмысқа барады болса, сұраулы сөздік бұл жерде сағат нешеде? What time? Ағылшын тілінде белгілі сұраулы сөздігіне анықтауыш келеді. Анықтауыш am is are ол сұрайтын затқа келеді. Ал етістің анықтаушы всегда do. Бірақ ол сағат нешеде жұмысқа барады болса, ол he болуы мүмкін, или she болуы мүмкін. Ал he, she, it болса do всегда does болады. Енше does қоямыз. What time does he go to work? What time does he go to work? Ол жұмысқа нешеде барады. Кішкене ысып кеттім, бес қашып қойдым. What time does he go to work? Ол жұмысқа сағат нешеде барады. Next. Ол қыз бала бір әйелді адамды сұрайды. Ол тамағын қайда ішеді? Қайда? Белгілі сұраулы сөздік сұраулы сөйлемде сөйлемнің ең басына келеді ереже бойынша. Енше ол тамақты қайда ішеді? Қайда деген сұрақ. Ол тамақты қайда ішеді? Біз нені сұраймыз? Етті сұрап жатырмыз. Ішу. Адамның аузы қимылдайды. Ол тамақ ішкенде сәрекет қимыл болады. Қимылды біз етісті do мен сұраймыз. Бірақ ол she бір әйел болған үшін he she it болса do-дың орнына does келеді. Енше where does she? Анықтауышта не міндетті түрде бастауыш есімдік адам атауы келеді. Ереже. Егер де ағылшын тілінде белгілі сұраулы сөздік болса, сұраулы сөйлемде сұраулы сөздік сөйлемнің ең басына келеді.
сосын анықтауыш келеді, анықтауыш етіс кеп всегда дух еші ет болса даз келеді. Ал анықтауыш деген міндетті түрде бастауыш есімдік адам атауы орнынан жүреді. Міне, осы үшеуінің орнын ешқашан адастырып алмаңыз. Where does she? Мысалы, ол түскі асын қайда ішеді. Where does she have lunch? Where does she have lunch? Ол түскі тамағын қайда ішеді. Мына жерде тағы бір адамда қателік болуы мүмкін көбіңіздің ішінде. Апай, сіз, апай, ағылшын тілінде he, she, it болған кезде has болады ғой. Неге мына жерде have? Неге мына жерде have? Неге has емес? Өйткені бұл сөйлем сұраулы сөйлем. Ағылшын тілінде сөйлем сұраулы сөйлем болса, немесе негатив болымсыз сөйлем болса, have өзгеріске ұшырамайды. Етістік өзгеріске ұшырамайды. Have lunch, тамақ ше, ол етістік. Етістік өзгеріске ұшырамайды. Етістік тек нүкте сөйлемде, бүтін сөйлемде, positive sentences-де ғана өзгеріске ұшырайды. Сол үшін, where does she have lunch болады? Ол түскі тамағын қайда жейді? Және бір сөйлем құрап көрейін. Ана ит қашан кетеді? Мысалы, сіз бір иттен қорқып тұрсыз. Жүрем десең, жолда жүре алмайсыз. Иттің кетуін күтесіз. Ана ит қашан кетеді? Ағылшын тілінде сұраулы сөйлем қалай құралады? Сұраулы сөздік сөйлем басына келеді. Ана ит қашан кетеді? Қашан? When? It. Ол. It кім? Мен емес, сіз емес, ол. Шын шақын жекеше түрі. Менше, немен сұраймыз? Does. Where does? It. Жануар қой. Жануарды немен айтамыз? It пен айтамыз. Where does it? Live. Ол қашан кетеді? Where does it live? Ол қашан кетеді? When does it live? Яғни, белгілі сұраулы сөздік бірінші орында келеді, сосын анықтаушы екінші орында келеді, сосын бастауыш есімдік адам атауы анықтауыштан кейін келеді. Бұл белгілі сұраулы сөздік бар кезде сөйлемнің құралуы. Бірге оқып жіберейік. Қазір. Questions with question words. What time does he go to work? What time does he go to work? Where does she have lunch? Where does she have lunch? When does it leave? When does it leave? Thanks so much. No, next time. So next without question words. Белгілі сұраулы сөздік болмаса сөйлем. Ал келесі, белгілі сұраулы сөздік болмаса, сөйлем қалай құралады. Белгілі сұраулы сөздік болмаса, енше етістік анықтаушы сөйлем басына келеді. Мысалы, қараймыз. Бірінші әріп үлкен әріптен жазылады. Does he go to work? Ол жұмысқа бара ма? Does she have lunch? Ол кешкі тамағын жей ма? Does it leave? Ол кете ма? Көрдіңіз ба? Өте оңай. Яғни, белгілі сұраулы сөздік болмаса, етістіктің анықтаушы сөйлем басына келеді, сосын бастауыш есімдік адам атауы келеді. Түсінді ғой сіздерге, міне осылай болады. Егер сөйлем сізге, does мен сұраса, жауап, does болады. Мысалы, does he go to work? Ол жұмысқа бара ма? Yeah, ол барады. Yes. He does. Yeah, ол жұмысқа барады. Does she have lunch? Ол түскі тамағын жей ма? Yes. She does. Does it leave? Ол кете ма? Ана жерде бір итті қорқынышты. Ол кете ма? Жоқ, ол кетпейді. Мысалы, yeah, деп біз жоқ болған кезде қалай айтатынымыз көрейік. Now it doesn't. No, it doesn't. Или no, he doesn't. No, he doesn't. No, she doesn't. Деп айтуға болады. Түсінді ғой сіздерге. Okay, good. Thanks.
So, this is all Unit 6. The first new words we finished. Бірінші жаңа сөздері біз аяқтап болдық. This is grammar's fault. Грамматика бөлімшесін аяқтап болдық. So, next, listening. Келесі, тыңдау. Thanks very much. Рахмет сізге. So, next, listening.